100-ге жуық әйелді зорлап өлтірген ресейлік Қазақстанда тығылып жатыр ма? Әлеуметтік желіде 8 жылдан бері іздеу жарияланған Валерий Андреевтің Ақтауда психиатриялық емдеуде жатқан туралы ақпарат тарады. Бірақ бұл мәліметті облыстық психикалық денсаулық орталығының басшысы жоққа шығарды. Басқа жақтан келген адамның бізде өтіп жатуы негізі мүмкін емес. Және ондай адамдар түскенше біз комиссиялық түрде қаралат, осы адамның түсуі дұрыс па, оның психотикалық жағдайы сол түсуді талап етеді ма, сол жөнінде қаралат. Облыстық психикалық денсаулық орталығының директоры бөтен науқас түскен жағдайда құзырлы орындарға бірден хабар беретінін айтады. 53 жастағы Андреев Ресейдегі ең қауіпті қылмыскерлердің ондығына кіреді. Тіптен ішкі істер министрлігі оны ұстауға көмектескендерге 1 миллион рубль көлемінде сыйақы төленетінін айтқан. Маңғыстау облыстық полиция департаменті де түрлі сайттарда тараған ақпарат шындыққа жанаспайды деп отыр. Маңғыстау облысы полиция департаментінің қызметкерлері барлық мекемелерді тексерді. Бұл нұсқа расталмады. Алайда департамент басшылығы бұл ақпаратты бақылауға алды. Облыс тұрғындары мен қонақтарынан үрейге бой алдырмауын және тек ресми ақпаратқа сенуін сұраймыз.